Бұл Белағаш орта мектебінің бүгінгі келбеті. Қазіргі таңда мұнда 183 оқушы білім алады, ал мектептің іргетасы 1967 жылы қаланған. Мектептің ғимараты салынғаннан бері күрделі жөндеу жұмыстары 2020 жылы 18 мамырда басталып, 10 қыркүйекте аяқталды. Мектеп жаңа өң алды, барлығы жаңартылды. Мектептің шатыры, қабырғасы, ішкі құрылыс жөндеу жұмыстары, барлық жылу жүйесі, спортзал, асхана, барлық жерінде. Мектебіміз өте жылы, жарық. Балаларымыз мектепке, ата-аналарымыз мектептің күрделі жөндеу жұмыстары жүргізуіне өте қуанышты. Белағаш ауылының 1000-ға жуық тұрғыны бар. Жергілікті бұқараның жайлы өмір сүруіне ауылда барлық жағдай қарастырылған. Яғни көшелерге жарық орнатылып, ескірген жолдар жөнделіп жатыр. У нас в этом году біз осы жылы 9 көшеге асфальт төсеуді жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ барлық көшеге жарық орнатамыз. Оның жобалық сметалық құжаттары әзірленді. Қаржы бөлініп жатса, жұмысқа кірісіп кетеміз. Сонымен қатар ауылда жаңа спорт кешені де салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары өткен жылы басталған, нысан құрылысын жергілікті кәсіпкерлер көтеруде. Қазіргі таңда жұмыстың 60% орындалған, ал спорт ғимараты жыл соңында пайдалануға берілмек. Абзал Азаматұлы, Василий Бережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.